Жамбыл облысы, Тұрар Рысқұлов ауданы, Құлан ауылы, Юрий Гагарин атындағы негізгі мектебінің төртінші Б сынып оқушысы Берік Мейірім. Ыбырай Алтынсарин, «Өзен». Таулардан өзен ағар сарқыраған, айнадай сәуле беріп жарқыраған. Жел соқса, ыстық соқса, бір қалыпта аралап тау мен тасты арқыраған. Көңілің суын ішсең, ашылады, денеңде бар дертіңді қашырады. Өксіген оттай жанған жануарлар өзеннен рақат тауып басылады. Қынарда тілсіз тұрған тоғайларда шуылдап жермен бірге бас ұрады. 10 000 мал айдап өтсең, лай қалмайды, тасыса су бармаған сай қалмайды. Тас таста, алтын таста сынамаққа, сонда да аққан өзен бір қалыпта. Құдіретін құдайымның көресің бе, не нәжіс тоқтар өзен денесінде? Арыстан демалуға суға кірсе, балықтар шым шымылдап